өз ісін бастауға таптырмас мүмкіндік жұра ауданда аудан әкімі грантына байқау жарияланды жастар өз жобаларын әзірлеп комиссия мақұлдаған жағдайда бизнес идеясын ілгерілету үшін қайтарымсыз қаршылық көмекті пайдалана алады Толықыра алдағы сюжетте это вот форма клевер вот постоянно заливается и постоянно потом их нужно чистить диана булатова өткен жылы бұқаршырау ауданы әкімнің грантын жеңіп алғандардың бірі оған 1 миллион теңге мөлшерінде қаражат берілді осы қаражатқа ол жолдасымен бірге төсеніштер жасау цехын ашты бұл бағыт қажетті және сұранысқа ие болғандықтан комиссия жобаны қарап оны мақылдады. қазір бизнес тамып келеді деді мамандар мы много слышали вот про гранты жолдасымызбен әкім гранты жайлы көпшіліктен еститінбіз аудандық жастар ресурстық орталығына жүгініп маған қажетті кеңестер берілді үй ішімен ақылдаса келе әкім грантына өтінім бердім байқауға қатысып өз бизнес жобамды ұсындым оны сәтті қорғап бір миллион теңгеге грант берілді аудан әкімінің грантына байқауды аудандық жастар ресурстық орталығы өткізеді орталық маманының сөзінше бұйыл бөлінген сома 20 миллион теңгеге дейін ұлғайған 17-ші шілдеде бағдарламаға қатысуға ниет білдіргендер үшін құжаттар жинау басталды өз ісін бастау мүмкіндігін 4-ші тамызға дейін пайдалануға болады осы бағытта ақпараттық жұмыс ауданның ауылдық округтерін аралау басталды бұл бағдарлама жастарға кәсіпкерлікті дамытуға үлкен қолдау және көмек болып табылады бөлінген сома аз мөлшерде болса да ол бизнесті бастап кетуге таптырмас көмек содан кейін жастар әртүрлі жобаларға қатыса алады немесе бизнесін өз бетінше кеңейте алады бағдарламаға 18 жастан 35 жасқа дейінгі жастардың қатысуға мүмкіндігі бар тек студенттер бюджеттік ұйымдардың қызметкерлері азаматтық әскери қызметтегілер аталған байқауға қатыса алмайды айта кету керек грант ретінде бөлінген қаражат жас кәсіпкерлерге өтеусіз түрдегі көмек болып табылады алайда тиісті мамандар үш жыл ішінде бөлінген гранттың нақты мақсатқа сай игерілуін қадағалайтын болады арман қазбекұлы Миржан жұмамұратов наталья заяц бесінші арна